Ұлыбритания астанасы Лондонда 8 мыңға жуық такси жүргізушісі ереуіл ұйымдастырып, орталық көшелердің бірін жауып тастады. Олар Uber онлайн қызметіне қарсы бас көтеріп отыр. Шерушілердің айтуынша, бәскелестері мемлекеттік қазынаға салық төлемейтін көрінеді. Наразылық шарасына сондай-ақ Франция мен Бельгиядан келген таксистер де қатысыпты. Бүгінде бұл елдерде де Uber-ге қарсы ереуілдер толастамай тұр. Билік Uber қосымшасы арқылы жұмыс істейтін таксистердің қызметін бір ретке келтірсе екен. Біз осыны талап етеміз. Заманауи технологияларға қарсы емеспіз. Бар болғаны онлайн такси жүргізушілерінің бәріне бірдей ортақ ережелерге бағынғанын қалаймыз.